Медиа саласындағы өзгерістер мен ақпараты қауіпсіздік мәселелері бүгін Алматыда 7-ші медиа құрылтайда көтерілді. Бұқаралық ақпарат құралдары мен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері бас қосқан жиын Қазақстан журналистика академиясының алтын жұлдыз және алтын самұрық сыйлықтарын табыстаумен басталды. Құрылтайда әлемдегі журналистика саласындағы өзгерістер мен ақпараты қауіпсіздік мәселелері талқыланды. Отандық медиа нарықта әлі де шетелдің ықпалы бас мекендігі Қазақстанды көрерменнің әсіресе ресей дереккөздеріне көбірек сенетіні айтылды. Жүргізген зерттеулер бойынша халық интернетке көп жүгінсе, қазақстандықтар теледидарға басымдылық береді екен. Бүгінде жылдам әрі сапалы ақпаратпен қатар маркетингтік стратегия жақсы даму керек дейді мультимедиалық жаһандық трендтер жайында сөз алған мамандар. Қазіргі журналист тек жақсы мақала жазып қана қоймай, сол бағытта өз аудиториясын жинап, сол жаңалықты көрермен талқылайтындай дәрежеге жету керек. Ал технологиялар күннен күнге дамыған кезде, жаңа трендтерді тиімді пайдаланып, аудиторияға ақпарат таратудың барлық жолдарын қарастыру қажет. Және өткен әрбір жаңалыққа сараптама жүргізіп, отыруда аса маңызды. Әр құрылтайдың әртүрлі нәтижелері болады ғой. Бірінші нәтижесі бұл осы мына медиада істейтін, ақпарат құралдарында істейтін, жұмыс істейтін адамдарды, мамандарды шақырып, бір-бірін бастарын қосып, әртүрлі мәселелерді талқылау, жаңа технологияларды енгізу, жаңа технология туралы айтып беру, ал үкіметтік ұйымдарға, бұрын министрлік болды, қазір комитет, соларға кейбір мәселелерді олардың шешімдерін жеткізу.